Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Мен бүгін балаларға күшті пранк жасайын деп жатырмын. Қазір біз уже үй жинап, тамақтанып, бүйтіп бүйтіп болдық та, мен бетіме уход жасаймын деп комнатама кіріп кеттім. И көзіме қазір патчи жасайтын боламын. Патчиді жасап, көзіме аллергия берді деп, көзім ісіп кетті, қызарып жатыр, қатты ауырып жатыр, көзім көрмей жатыр деп пранк жасайтын боламын. Көреміз, ары қарай үйдің тірлігін жасап, маған көмектесіп, маған қандай забота береді екен, Зейін мен Раяна реакцияларын көретін боламыз. Сондықтан бүгінгі видео өте қызықты, позитивный болады. Сондықтан, достар, қолдап, лайк басып, комментарий жазып, обязательно тіркеліп қарап отырыңыздар. Енді жайлап бастай берейік. Мен қазір патчи қойып аламын и осыны аллергия берді деп, короче, шыңғырып шақырып алатын боламын. Так. Осылай. Достар, мама не айтып жатыр, естіп жатсыңдар ма? Бізге пранк істеп тұрған сияқты, видео түсіріп жатқан сияқты, достар. Онда біз де мамаға пранк істейміз. Рена, мама бізге пранк істеп тұр, білесің ба? Білмеймін. Біз де мамаға пранк істейміз а? Давай. Давай, қандай пранк істейміз? Білмеймін. Ладно, қазір көремін, енді кеттік. Мен бағана ше естіп тұрмын, бір нәрсе айтып жатыр да, мен бүгін балаларға пранк істеймін деп ше. Так что біз мамаға тоже ответка жасаймыз, иә? Кеттік. Кеттік. Ал, достар, мен қазір жатып алдым. Енді шақыратын боламыз. Зейін, Раяна! Зейін, Раяна! Ау! Мен көзім көрмей жатыр. В смысле? Көзім көрмей жатыр. Шын ба? Я. Қандай, қанша? Көрмейді көзім. Зейін, ойнамашы, мен патчи қойдым. Мынау қанша? Мынау қанша? Көзім көрмейді. Мынау қанша? Мынау шын да? Я. Мынау қанша? Кеттік, апарамыз. Мен патчи қойдым. Соның кесірінен көрмей қалды ау деймін. Охлаждение алдым ау деймін. Ай, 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 ауыртып жатыр. Больно, Плачь. больно. Раяна, таста. Кеттік, кеттік, апарам, апарамыз енді. Маған дәрі беріңдер. Қандай дәрі ішеді қой соқыр болған кезде адам? Огурцы. Қандай огурцы, Зейін? Огурцы жемейді адамдар көздері соқыр болған кезде. Жоқ, жоқ. Ана не, көзіне ше огурцы не істейміз, қойып қоямыз. Зейін, дәрі берші маған. Ладно, Қорқып кеттік. жатырмын. Ай, Ай, Раяна, не істеп жатырсың? Кеттік, кеттік, кеттік. Қазір көмектесеміз. Қазір көмектесеміз. Мына жаққа отырыңыз. Достар, қараңдар. Біз бәрін бәрін білеміз. Раяна, мамаға коллаген береміз, а? Давай, кеттік. Тез, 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 тез. Аш, иә, иә, аш, аш, аш. Зейін, бош дейсіз, маған дәрі әкеліп берші. Күте тұрыңыз, күте тұрыңыз, мам. Кеттік, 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 кеттік. Қазір ашып берейін ба? На, ұстай тұр камера. Міне, дейсіз. Қалай ішемін, Зейін? Ашсаңдаршы. Ладно, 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 кет. Аузыңызды ашыңыз, мама. Коллаген ғой. Не отырып келесіз ба? Дәрі ғой, Зейін, дәрі берсе маған. Қандай дәрі берейін? Жоқ қой көзге. Коллаген бере сал. Жоқ, мама. Мен соқыр болып жүре беремін ба онда? Маған жандарың ашымай ма сендердің? Ладно, қазір береміз. А? Кеттік, ваннаға барып келейік те, көзін шайласаңшы, сосын дәрі береміз. Иә. Иә, мен көзім патчидан кейін, может, не болып қалған шығар. Қазір Жылы ыстық. сумен жуайын ба? Иә, иә. Иә, иә, иә. Жоқ, сендер бүйтіңдерші. А. Нені? Шайды, чайный пакетиктер бар ғой. Аха. Соны, короче, ыстық суға салып, мен көзіме қойыңдар. Сол кезде ол жазылады. Думаешь? Достар, біз ше, наоборот, ыстық суға емес, мұздай суға не істейміз, жуамыз да. Чайный пакет. Не жуамыз, қалай дейміз. Короче, қазір сен көресіңдер. Жеп алып. Мама, пранк істейміз. Мама, біз үйде пранк істеп жатыр ғой. Если честно, один один. Шырын. Аштым. Жуамыз. Иә, иә, келдім қазір. Істеп беремін. Зейін! Мұздай ғой бұл. Иә? Неғып мұздай, мен саған ыстық суға сал дедім ғой. Мұздай тұра берсін, неше? Сен мен көзімді вообще көргізбейін деп тұрсың ғой, иә? Ыстық су үйде жоқ, қоспады. Қалай қоспады, Зейін? Азында ғана бар еді ғой ыстық су үйде. Білмеймін, бірақ мен бұл целый день холодной водой хожу. Бопты, мақұл, мені ваннаға апарыңдаршы, мен жуынамын лучше. Ага. Қазір. Чуть-чуть, мама. Ай! Ей, не істеп жатсыңдар? Все, ладно, ладно. Кешіріңіз, біз де көрмей қалыптық. Кеттік. Біздің де көзіміз ашып отыр. Достар, мамаға бірінші, екінші пранк ма? Үшінші. А, үшінші пранк, достар. A few moments later. Так, достар, Зейін мен Раяна өте қатты кетіп жатыр. Жаңа мені туалетке алып барды да. Светті өшіріп қойды. Мен қараңғыда білдіртпеу үшін дальше жуынуым керек болды. Енді қазір мен айтамын, магазинге бару керек деймін, мына мынау алуға, менің көзім көрмейді деп, ана мынау басқа да өздеріне керек заттарды алатын болса, вот сол кезде оларды ұстап алатын боламыз. Так что қазір бір нәрсе, короче, магазинге бару керек, и мен де, именно мен де магазинге баруым керек деп көндіру. Достар, мен бағана қайтадан естідім. Мама ше әлі ана не пранк істегісі келіп тұр. Так что біз де қазір пранк істейміз. Ау, мам. Магазинге? Мам, біз барамыз. Жоқ, мен өзім барамын. Өзіңіз барасыз ба? Иә. Ладно. Апарайық ма? Иә, мені русский магазинге алып барыңдар, мен нан алуым керек. Киініп алыңдар үстеріңе қалың. Зейін, сен футболкамен жүрсің ба? Иә, иә. Қалың киініп келіңдер. Мен Магазинге пижамамен. барамыз қазір. Аха. Все, все, Қалың кеттік. киін, носки ки, кән аяғың. Мама, тұрыңыз. Жоқ, киініп алыңдар сендер. Кино алайық па? Тез бол. Шықпасай тапочкамен менің кроватыма. Тез бол. Ага, все. Достар, біз кеше далаға шықтық. Мама, поздоровайся. Сәлем. Мама бізді көрмей тұр. Так что енді осылай тұрамыз пока что. Қазір біз магазинге баратырмыз. Сушняк, мушняк там, не, нан алуға. Қазір енді біз магазинге жеткен кезде записьті қайтадан қосамыз. Сушняк емес, нан аламыз тек қана. Нан. Все, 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 ладно, ладно, ладно. Только нан аламыз. Только нан ба? Мә, достар, қазір ше, біз ана нан алуға магазинге келген жоқпыз. А біз қазір мына магазинге келдік. Мына жақта негізі көп вкусняшка бар. Мама ана артымызда тұр. Қазір енді вкусняшка аламыз. Надеюсь, не спалит. Босаңдаршы, нан алсаңдаршы, Айна. Қандай нан алайық? Булка нан алыңдар. Булка нан? Иә. Все, все, ладно. Не алсың Нан енді? алыңдар. Не бұл? Булка емес мынау. Міне, мынау булка. Пакетта. Мынау булка. На Булка емес бұл. в маленьких кусочках. Бұндай нан болмайды, жынсыңдар ма? Сендер мені алдап жатсыңдар ма? Жоқ, Айттым ғой, тек қана нан аламыз деп сендерге. жоқ. Е, короче, пранк бұл. Пранк па? Мені кеттік. Әкелдіңдер мені. А? Болғандар, қазір үйге барғаннан кейін сөйлесеміз. Жоқ, жоқ, мама, күте тұрыңыз. Давай орындарына қой. Мама, жоқ, мама, мен негізі сізді естідім. Мен пранк екенін білемін. Ха, үйге Жүрсіңдер. барып сөйлесеміз. Жылама, сендер мені алдағандарың үшін алмайсыңдар. Неге алдайсың мені? Мама, біз пранк екенін білеміз. Сіз ше типа уход лица істедіңіз. А біз бүкіл естідік. Ну и что? Громко болды. Сендер все равно мені алдадыңдар. Қалай алдадық? Мені нанға деп, нан вкусняшка. Это ответка. Ей, короче, қой орнына. Қой, қой, қой. Мен ақша бермеймін бәрібір. Пока онда. Давайте, давайте. Мен өзім нан алуға кеттім магазинге. Мә, достар, қараңыздар. Зейме, Раяна мамаларын алдап, екеуі мына вкусняшка магазинге алып келіп тұр ғой. Сонда мен шынымен көзім көрмесе, Достар, қазір ше, мама монтаж еткен кезде өзі обязательно көреді, біз негізі бүкіл білеміз. Сонда мен шынымен соқыр болсам, бұлар мені өйстіп алдайды екен, достар. А? Алдайсыңдар ма енді? Жоқ. А? Точно айт. Точно айтамын. Кеттік. Нормальный магазинге барып, нан алып үйге барамын, сосын сөйлесеміз сендермен. Так, достар, біз магазиннен келдік. Мына екеуіне не дейсіздер енді? М? Это ты все виноват. А? Это ответ. Мама көзі көрмей қалса, осылай істейсің ба? А? Жоқ, енді ше, пранк істемесең, ешкімді көрмей қалсаң, біз өйтіп істемейтін едік. Бірақ мен сізді анық істеп жатқанда, мен естіп қойдым. Сосын біз Даяна екеуміз пранк істедік. Сендер ответка қайтардыңдар ма маған сразу осы видеода? А? Ал, достар, егер Двойной сіздерге- пранк. Иә, мына пранк, мына видео сіздерге ұнайтын болса, Лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, тіркеліңдер. Колокольчик басыңдар. Пока-пока. Достар, комментарий жазып кетіңдер. Еще қандай видео түсіруге болады. Пока-пока. И еще біздің каналымызда обязательно подпискамен көріп кетіңдер. Пока. Пока. Так, достар, біз магазиннен келдік. Мына екеуіне не дейсіздер енді? М? Это ты все виноват. А? Это ответ. Мама көзі көрмей қалса, осылай істейсің ба? А? Жоқ, енді ше, пранк істемесең, ешкімді көрмей қалсаң, біз өйтіп істемейтін едік. Бірақ мен сізді анық істеп жатқанда, мен естіп қойдым. Сосын біз Даяна екеуміз пранк істедік. Сендер ответка қайтардыңдар ма маған сразу осы видеода? А? Ал, достар, егер Двойной сіздерге- пранк. Иә, мына пранк, мына видео сіздерге ұнайтын болса, Лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, тіркеліңдер. Колокольчик басыңдар. Пока-пока. Достар, комментарий жазып кетіңдер. Еще қандай видео түсіруге болады. Пока-пока. И еще біздің каналымызда обязательно подпискамен көріп кетіңдер. Пока. Пока.